Үй ұрылары ұсталды. Петропавлға Көкшетаудан қонаққа емес, сорлық жасауға келген төртті қол түсті. Пәтерлерді қиналмай ашып, бағалы заттарды тиеген олардың көлігі діттеген жерлеріне жетпей қалды. Бұл төртеуі көкшетаулықтар. 30-ға әлі толмаған апталдай азаматтар қазір жүздерін жасыруға мәжбүр. Себебі ақмолалық қонақтар келе салып петропавлдықтардың үйін тонаған. Ұятты ысырып қойып, өзгінің пәтеріндегі көңілдері қалаған ақша, құндыз тондар, алтын сынды заттардың бәрін ұрлаған. Заходили в квартиры с тремя подельниками. Петропавлда ұзақ қонақтамай үйлеріне аттанған, бірақ сытылып кете алмады. Келлеровкаға жетер жетпес жолда солтүстік қазақстандық полицейлердің қолына түсті. Қазір олар төрт тона оқиғасын мойындарына алып отыр. Оның саны бұдан да көп болуы ықтимал, дейді тәртіп сақшылары. Олар арам ойларын көп жағдайда күндіз пәтер иелері жұмыста болғанда жүзеге асырған. Ұрылардың үшеуі бұрында істі болған. Аталған фактіге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша іс қозғалды. 5 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылары мүмкін. Жыл басталғалы екі ай өтті. Бұл уақыт ішінде өңірде 200-ден артық ұрлық-қарлық оқиғасы тіркеліп үлгеріпті. Ақбөпе Тәңірберген, Ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.